Армысыздар оқушылар, біз бүгін Айқанат Олимпиадасының екінші кезеңіне дайындықты бастаймыз. Екінші кезеңге қалай дайындалу керек екенін біз бірінші турда сұрақталдау кезеңінде айтып кеткен болатынбыз. Сол үшін қазір бірден сұрақтарды талдауға көшеміз. Бірінші сұрақ. Митоз нәтижесінде пайда болған әртүрлі хромосома жиынтықты жасушалар берілген бөлінуден өткен жасушаларға ортақ тұжырымды табыңыз дейді. Балар, қараңыздар. Бірінші бөлінуде хромосома жиынтығы N, яғни гаплоидты, екінші жасушаларда диплоидты, үшінші жасушаның бөлінуінде триплоидты, яғни үш жиынтықты. Енді бөлінудің осы үш түріне ортақ сипатты қазір біз не істейміз, табамыз. Қараңыз. Хромосома жиынтығы бірдей дейді, иә? Хромосома жиынтығы бірдей емес, әрқайсысында әртүрлі, иә? Гаплоидты, диплоидты және триплоидты жиынтықта. Екіншісі, тұқым қуалау ақпараты барлығында бірдей емес, иә? Өйткені әрқайсысында әртүрлі, жаңа көріп кеттік. Сыртқы орта өзгерісіне, иә, тұрақтылығы бірдей дейді, біз оны айта алмаймыз, өйткені сыртқы орта факторлары организмге әртүрлі әсер етеді. Сол үшін біз оны нақты айта алмаймыз. Цитоплазма мөлшері бірдей дейді. Цитоплазма мөлшері тағы да бірдей емес, өйткені оның ішіндегі хромосоманың жиынтығы біреуінде аз, біреуінде көп. Сол үшін цитоплазманың мөлшерін айта алмаймыз. Және соңғы жауап, пайда болған жаңа жасушалардағы ақпарат ата-енелік тұқым қуалау ақпараттарымен бірдей. Иә, біз білеміз, митоздық бөліну кезінде пайда болатын жаңа жасушалар, иә, ата-енелік жасушаның тура көшірмесі болып табылады. Сол үшін дұрыс жауабы бізде Е екен. Балалар, екінші сұраққа тоқталайық. София фотосинтез жылдамдығына әсер ететін бірнеше факторды жазғысы келді. Оның ішінде біреуі қате кеткен. Сол қатені жөндеу үшін төмендегі нұсқалардың қайсысын қою керек дейді. Енді қарап көрейік Софияның жұмысына. Азоттың мөлшерін жазған, көміршіл газының мөлшерін жазған, судың мөлшері және жарықтың қарқынын жазған. Балалар, білеміз, біз фотосинтезге басты үш фактор қажет. Біріншісі күннің жарығы, иә? Одан кейін судың мөлшері және CO2, иә? Көміршіл газының мөлшері қажет, яғни көміршіл газы қаншалықты көп болса, фотосинтез жылдамдығы сол үшін қарқынды болады, иә? Сондықтан мына жерде алып тастау керек қайсысын? Азоттың мөлшері. Азоттың мөлшері қай түсте тұр екен? Жасыл түсте тұр. Енді жауабын қарап көрейік. Жасыл түсті қоршауды алып тастау керек екен. Өйткені фотосинтез процесіне азоттың қатысы жоқ. Балалар, төртінші сұраққа қараймыз. Амебаның бір бөлігі суреттегідей кесіліп алынды дейді. Кесіп алынған бөлік жойылып жатқанда ядросы бар бөлік көбейіп тіршілігін жалғастырады. Осыған байланысты төмендегі нұсқалардың қайсысы дұрыс дейді. Балалар, қараңыз. Амеба бөлінді. Иә, бөлінді. Ядросы бар бөлік өсті, ядросы жоқ бөлік жойылып кетті. Мынау ары қарай көбейіп жатыр. Енді тапсырманы көрейік. Ядро ағзаның тіршілік әрекеттерін реттейді. Амеба ядросы да көбейеді, тек тең екіге бөліну керек дейді. Балалар, осы екі нұсқаның дұрыс немесе бұрыс екенін табу керекпіз. Қараңыздар, ядро ағзаның тіршілік әрекеттерін реттейді. Иә, неге? Өйткені ядроның ішінде тұқым қуалау ақпараты ДНК молекуласы орналасқандықтан ол ағзадағы бүкіл тіршілік әрекеттерді реттейді. Нәруіз синтез болсын, көмір су болсын, май болсын, осы органикалық заттардың барлығын ағзада реттеп отырады. Сол үшін бұл бізде дұрыс болады. Одан кейін амеба ядросы да көбейеді дейді. Тек тең екіге бөліну керек. Балалар, ешқандай организм, ешқандай ағза ядросыз көбейе алмайды. Иә, тағы да еске түсіреміз, өйткені ядроның ішінде тұқым қуалау ақпараттары орналасқан. Сондықтан дұрыс жауабы біріншісі дұрыс, екіншісі бұрыс болады. Төменде ДНК молекуласының екеселену үдерісі көрсетілген. Осы үдеріске қатысты берілген тұжырымдардың дұрысын анықтаңыз дейді. Көрейік. Мінекей, иә, ДНК репликациясы екі еселенді. Мынау жаңадан пайда болған бірінші ДНК және екінші ДНК. Енді тапсырманы көрейік. Пайда болған жаңа екі ДНК молекуласы ата-енелік ДНК-ның дәл көшірмесі болып табылады. Иә, балалар, өйткені біз білеміз, митоздан, иә, жаңа алдыңғы сұрақта тоқталдық. Пайда болған жаңа жасушалар ата-енелік жасушаның тура көшірмесі болып табылады. Бірінші ДНК түп нұсқа, ал екінші ДНК көшірме болып табылады дейді. Есімізге түсірейік. Міне,
Бұл жерде айтып тұрсыз, екінші ДНК бірінші ДНК-ның көшірмесі деп. Жоқ, көшірмесі емес. Екеуі бірдей, бірақ екінші ДНК бірінші ДНК-ның молекуласынан пайда бола алмайды. Ол ата-енелік молекуладан пайда болып тұр. Сол үшін оны дұрыс жауапқа жатқыза алмаймыз. Сондықтан дұрыс жауабы бір және екі болады екен. Балалар, келесі сұрақ. Көмірсудың ыдырауы басталып және аяқталатын орнын анықтаңыз дейді. Көмірсу моносахарид, глюкозаға дейін ыдырап жатыр, қорытылып жатыр. Енді көмірсу біздің ағзамызда қай мүшелерде қорытылады екен, ыдырайды екен. Көмірсу бірінші ауыздан басталады және барлық органикалық заттардың қорытылуы аяқталатын мүше, ол бізде ішек. Сол үшін дұрыс жауабы ауыз. Өсімдіктерде фотосинтез нәтижесінде түзілген глюкоза крахмал ретінде қорға жиналады. Йод арқылы крахмалдың бар жоғын анықтауға болады. Йод қосылған кезде крахмал күлгін көк түске айналады. Осыған орай, қоршаған ортаның белгілі бір жағдайында төмендегі жапырақтардың қайсысын йод ерітіндісі күлгін көк түске бояйды дейді. Енді балалар, тағы да еске түсіреміз, алдыңғы сұрақта айтып кеттік, фотосинтез процесіне қандай жағдайлар қажет еді? Бірінші жарық қажет, екінші CO2 керек, одан кейін H2O, яғни көмірсу газы мен су керек. Енді осы үш фактор болған жағдайда ғана фотосинтез процесі жүріп, крахмал синтезделеді. Яғни біз крахмалды йод арқылы күлгін көк түске бояй аламыз деген сөз. Енді нұсқаларға қарап көрейік, балалар. А нұсқасында су жоқ, демек бұл дұрыс жауап бола алмайды. Б жауабында қараңғы орта бар, демек бұл да дұрыс жауап бола алмайды, өйткені бізге жарық керек. Одан кейін жарық орта бар, су бар. Және CO2 бар, демек дұрыс жауап осы бізде. Мына жерде CO2 жоқ деп тұр, Е жауабында қараңғы орта CO2 де жоқ, су да жоқ. Сол үшін дұрыс жауабы бізде С болады. Балалар, келесі сұраққа назар аударайық. Икс тірі ағзасының тіршілік ортасындағы көміршіл газ мен оттегі мөлшерінің өзгерісі графикте көрсетілген дейді. Графиктегі мәлімет бойынша қандай мәлімдеме жасауға болады? Бірінші графикке қараймыз, балалар. Қарақшы 0-мен, Т2 уақыт аралығында оттек мөлшері көп, бірақ СО2 мөлшері аз. Солай ғой, демек, оттек мөлшері көбейіп жатыр деген сөз, демек, фотосинтез процесі жүзеге асып жатыр деген сөз. Ал фотосинтез процесі кімдерде жүретін еді? Өсімдіктерде. Енді Т2 мен Т4 уақыт аралығында, 2 мен 4 уақыт аралығында оттек мөлшері азайып, бірақ CO2 мөлшері көбейіп жатыр деген сөз. Демек, бұл жерде тыныс алу процесі жүріп жатыр. Балалар, біз білеміз, өсімдіктерде тыныс алу процесі мен фотосинтез процесі екеуі параллель жүреді. Яғни, фотосинтез процесі барысында өсімдік көмірсу газын сіңіріп, оттекті шығаратын болса, ал тыныс алу процесінде тура біз сияқты, адамдар секілді оттегін сіңіреді, көмірсу газын сыртқа шығарады. Ал тыныс алып жатыр деген сөз, ол жерде органикалық заттар ыдырап жатыр деген мағынаны білдіреді. Енді жауапты қарайық. 0 және Т2 арасында ағзада тек фотосинтез процесі жүрген жоқ, олай емес. Өйткені 0 және Т2 уақыт аралығында, жаңа айтып кеттік қой, тыныс алу мен фотосинтез процесі екеуі бір-біріне есейді, параллель жүреді, екеуі бірге жүреді. Сол үшін тек қана фотосинтез процесі жүріп жатыр деп айта алмаймыз, өйткені өсімдіктерден не істеу керек? Тыныс алу керек. Енді қарайық, Т2, Т4 арасында глюкозаның ыдырау қарқыны синтезінен жоғары, яғни ыдырау процесі жүріп жатыр деген сөз. Ал біз білеміз, глюкозаның ыдырау жүріп жатыр деген сөз, ол жерде тыныс алу процесі жүріп жатыр. Өйткені органикалық заттар оттексіз не істейді, ыдырамайды. Енді қарап көрейік. Т2-4 уақыт аралығында оттегі азайып жатыр, яғни оттекті ағза қолданып жатыр, және CO2 газын шығарып жатыр. Демек, тыныс алып жатыр деген сөз. Неге, балалар, дұрыс жауабы шықты, дұрыс жауабы бізде В болады екен. Дұрыс емес жауаптарды бір шолып көре салайық, мысалы, X ағзасы бауырмен жорғалаушы дейді. Ол мүлдем бола алмайды, өйткені фотосинтез процесі кімдерде жүреді?
өсімдіктерде жүреді. Одан кейін Т2-4 арасы 8 бен түскі 15.00 арасы болуы мүмкін дейді. Неге мына жерде уақытты берген балалар кейін тестіде келуі мүмкін, назар аударамыз. 8 бен 3 арасы түскі. Ол кезде күннің шақырайып, жарықтың мол түсетін уақыты ғой. А біз білеміз, жарық көп түскен кезде, күн шақырайған кезде фотосинтез процесі не істейді? Жоғарылайды. А мына жерде фотосинтез процесі жүріп жатқан жоқ, өйткені бұл жерде керісінше оттек қолданып жатыр. Сол үшін ол дұрыс жауап бола алмайды екен. Және Е де бола алмайды. Неге? Өйткені глюкоза синтезеуі ыдырауынан жоғары дейді. Ал глюкозаның синтездегенін ол фотосинтез процесі жүріп жатыр деген сөз. Ал біз тағы да айтамыз, фотосинтез процесі жүріп жатқан жоқ екен. Балалар, келесі сұрақ. Тыныс алуға байланысты бірнеше тәжірибе жүргізілген, көміршіл газы бар ортада, құрамында әк бар су лайланатыны белгілі дейді. Осыған орай қай ыдыстағы су лайланады? Балалар, қараңыз. Көміршіл газы бар ортада, егер ішіне әк салынған су болатын болса, сол лайланып кетеді. Енді сізге айтады, осы үш жағдайдың қайсысында су лайланады? Демек, су лайланады деген сөз, оның ішінде көміршіл газы көп деген сөз ғой. Енді жауабына қарап көрек балалар. Бірінші, мына ыдыстың ішіне жарық түсіп тұр, әгі бар су қойылған және тышқан салынған. Демек, қараңыз, мынаның ішінде оттек бар ғой, бірақ тышқан салынған үшін тышқан уақыт өте келе тыныс алып жатыр. Демек, уақыт өте көміршіл газы көбейіп жатыр деген сөз. Көбейіп жатыр деген сөз. Демек, әкті су лайланады. Демек, бұл бізде дұрыс жауап бола алады. Енді екіншісін қарап көрек. Екіншісінде, бөлме температурасында жарық түскен, және шыны ыдыс ішіне әк суы бар ыдыспен өсімдік салынады, және өзгеріс байқалады. Енді қараңыз балалар, өсімдік не үшін тұр? Өйткені жарық түсіп тұр. Жарық түсіп тұр. Сол үшін жарық түскен жерде өсімдіктерде фотосинтез процесі жүреді. А фотосинтез процесі дегеніміз ол оттек не істеліп жатыр? Көп бөлініп жатыр. Демек, бұл жердегі су не істейді? Лайланбайды. Сол үшін бұл дұрыс жауап бола алмайды екен. Енді үшіншісін көрек. Бөлме температурасында жарық түспейтін шыны ыдыс ішіне әк суы бар ыдыспен өсімдік салынады және өзгеріс байқалады. Енді қараңыз, жарық түсіп тұрған жоқ қой. Демек, фотосинтез процесі жүрмейді. Демек, оттек аз. Ал өсімдік тұр, біз жаңа алдың сұрақтан білеміз, өсімдіктерде тыныс алады. Демек, өсімдік тыныс алса, көміршіл газда сыртқа бөлініп жатыр деген сөз ғой. Сол үшін мына жерде де CO2 не істейді екен? Бөлінеді. Сол үшін дұрыс жауабы бірінші және үшінші ыдыста не істейді? Су лайланады. Сол үшін дұрыс жауабы бір және үш екен. Балалар, оныншы сұрақ. Бейімделгіштік тырағзалардың қоршаған ортаның нақты бір жағдайында тірі қалу мүмкіндігін арттыратын құрылысындағы, мінез құлқындағы және физиологиясындағы қасиеттері дейді. Балалар, қараңыздар, жалпы бейімделгіштік дегеніміз не? Ол жануарлардың, өсімдіктердің, яғни тірі ағзалардың өздерінің денесінде белгілі бір мүшелерін өзгерту арқылы, мінез құлықтарындағы ерекшеліктер арқылы сыртқы ортаның қолайсыз жағдайларына бейімделуін айтады. Енді мына сұрақты айтады сізге тапсырма, мына құс пен тиіннің екеуінің сыртқы ортаға бейімделуіндегі ортақ мақсатты табыңыз дейді. Енді соны қаз қарап көреміз. Қараңыз, тиін мен құста сүйектері ауаға толы дейді. Балалар, бізде сүйектері ауаға толы, тек қана бізде құстар. Мысалы, көп жағдайда қыздар біледі, тамақ істеген кезде, тауықтан тамақ істейтін болсаңыз, болмаса піскен тамақты, ер балалар, сіздер де білесіздер, тамақ піскеннен кейін тауықтың сүйегін бүйтіп не істейсіз, қолмен сындыра бересіз. Бірақ малдың, қойдың сүйегін, немесе ешкінің, сиырдың сүйегін олай қолмен сындыра алмайсыз. Бірақ құстың сүйегін сындыра аласыз. Не үшін? Өйткені олардың сүйектерінің арасы ауаға толы. Себебі олар ұшқан кезде сүйектің арасындағы ауа оларға денесінде немен береді? Жеңілденуін береді, яғни денеге жеңілдік береді. Сол үшін олар еркін ұшалады. Ал ол сүтқоректілерді, яғни тиіндерде жоқ, өйткені тиін ұшпайды. Демек, бұл дұрыс жауап бола алмайды. Тістері бар дейді балалар.
Құстарда тіс бар ма? Бір ойланып көріңізші, 10 секунд. Құстарда тіс бар ма? Құстарда балалар тіс жоқ, бірақ тиінде тіс бар. Сонда, құстарда тістің қызметін не атқарады? Тіс болмаған үшін, оларда сондай бейімделу бар. Безді қарын және етті қарын деген қарынның екі түрі болады. Етті қарын не істейді? Тістің қызметін атқарады, ішіне түскен ірі заттарды, я қатты заттарды не істейді? Ұсақтау қызметін атқарады. Демек, құстарда тіс жоқ. Сол үшін бұл дұрыс жауап бола алмайды екен. Енді дене температурасы тұрақты дейді. Балалар, құстардың және сүтқоректілердің дене температурасы тұрақты. Құстардың денесінде дене температурасы 43 градус болатын болса, ал сүтқоректілердікі 36-37 градус. Дұрыс қой. Сол үшін екеуінің дене температурасы тұрақты. Яғни, дене температурасы тұрақты деген ұғым мына сұраққа да жауап береді. Денесі жылуға тәуелді дейді. Бізде денесі жылуға тәуелді қандай ағзалар бар? Мысалы, балықтар, қосмекенділер, жорғалаушылардың денесі жылуға тәуелді. Өйткені олар жылы кезде, ыстық кезде, жазда, көктемде, күзде олар жер бетіне шығады. Ал салқын күндері олар, мысалы, бунақ денелілер, шыбындар, инеліктер, сіздер қыста көресіздер ма оларды? Көрмейміз, өйткені олардың денесі жылуға тәуелді. Сол үшін олар қыста не істейді? Ұйқыға кетеді. Дұрыс па? Мысалы, балықтар судың түбіне кетеді. Яғни судың бетіне қарағанда асты кішкене жылылау ғой. Сол үшін олар судың астына кетеді. Өйткені бұлардың дене температурасы сыртқы ортада қанша болса, ішінде де дене температурасы сондай болады екен. Енді ұша алады. Ұша алатын бізде тек қана құс, а тиін ұша алмайды. Сол үшін мына екеуі дұрыс жауапқа жатқыза алмаймыз. Балалар, бүгінгі Айқанат олимпиадасының екінші кезеңіне сұрақтар талдау сабағымыз осымен аяқталды. Іске сәт.